Отбасы банка ЕНПФ отбасы кезет сайтында өтінім бергенде тіркелген қателіктерді жариялады. Түсіндірсек, егер қажет сумаңызды жазбай кетсеңіз, мысалы, ноль саны өзгермей қалса, онда өтінім қабылданбайды. Тағы бір ескеретін жайт, соманың қасына қосымша таңбалар қажет емес. Мысалы, шотыңызда 1 миллион 340 мың тенге бар делік. Өтінім берерде үтір таңбасын қолданбағаныңыз дұрыс. Яғни цифрларды рет-ретмен жазу арқылы нақты соманы көрсету керек.